Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы отандық өнімді пайдаланамыз. Сабақтың мақсаты мәтінді тыңдай отырып, негізгі идеяларды қысқаша түртіп жазып алу. Жаңа сөздермен таныс болайық. Аудармасымен бірге сөздікке жазып алыңдар. Кәсіпорын, қосалқы, әртараптандыру, кеңейту, серпін, күшейту, жабдықтау. Айтылым тапсырмасы. Бірінші тапсырма. Сұрақтарға жауап бер. Отандық өнімдер туралы не білесің? Қазақстан қандай отандық өнімдерді экспорттайды? Қандай отандық тауарларды тұтынасың? Отандық өнімдердің пайдасы қандай? Отандық өнімдердің бағасына көңілің тола ма? Дескрипторға назар аударайық. Сұрақтарға толық жауап береді, 2 балл. Сөздердің орын тәртібін сақтайды, 1 балл. Үшінші тапсырма, 39-шы бет. Мәтінді тыңда. Мәтінді тыңдай отырып, негізгі идеяларды қысқаша түртіп жаз. Оларды таратып айт. Екінші тақырып. Бірінші, екінші сабақтар. Үшінші тапсырма. Бүгін біз нарық заманында өмір сүріп отырмыз. Отандық өніміміз сатылмаса, кірісте болмайды. Бұл талап барлық салаға тән. Өнеркәсіпке де, ауыл шаруашылығына да, бизнеске де қатысты. Нақты нәтиже болып, өнім сатылса, табыс түссе, жалақы да, әлеуметтік көмек те көтеріледі. Кіріс болмаса, түсім де болмайды. Мінсіз әрі еркін экономика шындығында мүлдем жоқ. Бірақ нарықты реттеушілер бар. Оны қазіргі күні әр ел өз мүддесіне қарай қолдануда. Әрбір дамыған ел өзінің өнеркәсібін, ауыл шаруашылығын, бизнесін тікелей қолдауда. Олар шетелдік өнімдерге тыйым салуда. Қазақстан өзінің тауарларын 4%-ға, Франция 25%-ға, ал америкалықтар одан да көп пайызға қолдайды. Қолдамау деген өзіміздің ауыл шаруашылық тауарларымыздың бәсекелестікке қабілеттілігін төмендету деген сөз. Біз шетелден тауар ала береміз, ал өзіміздің өндіріс тоқтап қалады. Міне, еркін нарықтық экономика деген осы. Өзіміздің өнімге өгейлік танытпай, қолдау білдіру әрбір азаматтың ұстанымы болса игі. Тыңдалған мәтін бойынша POPUS формуласын пайдаланып өз ойыңды жаз. Пікір, менің ойымша, себебі, дәлел, оны мен деген фактілермен дәлелдей аламын. Қорытынды, осыған байланысты мен деген шешімге келдім. Тыңдаған мәтін бойынша жауап береміз. Дескриптор, негізгі идеяларды қысқаша түртіп жазады, 2 балл. Тыңдалған мәтін бойынша POPUS формуласын пайдаланып өз ойын жазады, 4 ұпай. Жазу сауаттылығын сақтайды, 1 ұпай. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар оқушылар.